Қайырлы күн, құрметті жерлестер. Біз биыл ағымдағы жыл қазақ елі үшін өте қасиетті, өте бір тұтатын жылдардың бірі деп есептейміз. Себебі біздің қазақ елінің тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен желтоқсан көтерілісінің 35 жылдығы толып отыр. Бұл атаулы шаралар негізінде көптеген әртүрлі мектептерде, балабақшаларда, жоғары оқу орындарында, ауыл аудан қалаларда түрлі шаралар өткізіп жатқаны белгілі. Осы ретте бүгін өздеріңізге белгілі Ақтоғай аудандық орталықтандырған кітапхана желісі де біздің желтоқсан көтерілісіне қатысқан қаһармандарды ұлықтап, тәуелсіздіктің 30 жылдығын мерекелеу шарты негізінде түрлі шаралар өткізіп жатыр екен. Біз осыдан 35 жыл бұрын Алматы жастары студент кезімізде желтоқсан көтерілісіне қатысып, өзіміздің үлкен көңіліміздегі сан салалы мәселелерді айтып шыққан еді. Бұл жөнде біз ана тілінде неге сөйлемейтіндігіміз, қазақ балабақшаларының жоқтығы, бар болса жабылып жатқандығы, үшінші қазақ жастары мен қазақ ұлтының жұмысқа орналаса алмай, қазақ басқа сөзінің жұмыс істемейтіндігі жөнінде көптеген талап тілектерімізді айтып шықты. Желтоқсан көтерілісінде біздің қазақ жастарымыз зорлық-зомбылық көрді, қуғын-сүргінге ұшырады, түрмеге отырды, тіпті жан ұшырып өліп кеткендер де бар. Әрине, уақыт бір орында тұрмайды. 35 жылдың ішінде желтоқсанға қатысқан жастарымыздың біразы ақталып та жатыр. Сондықтан болашақта желтоқсан көтерілісінің ақиқатының шындығының жаңа бір тарихи беттерінің ашылатыны сөзсіз. Осы ретте біздің тәуелсіздігімізді сақтау үшін қандай мақсат қойылу керек? Біз кеше желтоқсанға қатысқан қаһарман желтоқсан жастары сол талаптарымызды қайталап бүкіл қазақ елінің алдына қойғымыз келеді. Олай болатын болса, болашақта ана тілімізде еркін сөйлей алатын, ұлттық салт-дәстүрімізді насихаттап, оны түсіндіре алатын азаматтар дайындауымыз керек. Үшінші, өзіміздің ата мекеніміз, отанымыз, қазақ жерін көзін қарашығындай сақтай білуіміз керек. Одан қалса, салт-дәстүрімізді, дін мен ділімізді ұлықтап, жаңа ғасырға адымдай басатын қазақ елінің жасампаздығын жасауымыз керек. Сондықтан өздеріңізді тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойы түрмеге отырды, тіпті жан ұшырып өліп кеткендер де бар. Әрине, уақыт бір орында тұрмайды. 35 жылдың ішінде желтоқсанға қатысқан жастарымыздың біразы ақталып та жатыр. Сондықтан болашақта желтоқсан көтерілісінің ақиқатының шындығының жаңа бір тарихи беттерінің ашылатыны сөзсіз. Осы ретте біздің тәуелсіздігімізді сақтау үшін қандай мақсат қойылу керек? Біз кеше желтоқсанға қатысқан қаһарман желтоқсан жастары сол талаптарымызды қайталап бүкіл қазақ елінің алдына қойғымыз келеді. Олай болатын болса, болашақта ана тілімізде еркін сөйлей алатын, ұлттық салт-дәстүрімізді насихаттап, оны түсіндіре алатын азаматтар дайындауымыз керек. Үшінші, өзіміздің ата мекеніміз, отанымыз, қазақ жерін көзін қарашығындай сақтай білуіміз керек. Одан қалса, салт-дәстүрімізді, дін мен ділімізді ұлықтап, жаңа ғасырға адымдай басатын қазақ елінің жасампаздығын жасауымыз керек. Сондықтан өздеріңізді тәуелсіздіктің 30 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Барша қазақ халқына зор денсаулық, қажымас қайрат, шығармашылық табыс тілейміз. Отанымыз бүкіл әлемге танылатындай қазақ елі болсын. Сол жолда адал еңбек етіп, білімді ұрпақ тәрбиелеп, көңіліміз толып, бауырымыз бүтін болсын. Мерекелеріңізбен, құрметті жерлестер, осындай шараны ұйымдастырып, бүкіл ақтоғайлықтарға таныстырып жатқан Ақтоғай аудандық кітапхана желісіне орталықтандырған сіздерге зор алғыс айтамыз. Мерекелеріңіз құтты болсын.